Сәлем, достар! Менің атым Айя, мен 8 жастамын, үшінші сыныпта оқимын. Қалдарың қалай? Мен Астана қаласында тұрамын. Жаңа жылға дайындалып жатсыңдар ма? Жаңа жылға әлі 10 күн қалды. Сабақтарыңды жақсы оқып жатсыңдар ма? Екінші тоқсан бітейін деп жатыр, каникул басталайын деп жатыр. Сендер үйде қаласыңдар ма немесе қыдырасыңдар ма? Бізде Астанада суық, далада жылы киіңіздер. Каникулда сендер кітап оқыңдар, пайдалы нәрсе істеңдер. Біздің балапан сызық 2018 инстаграмына жазылыңдар. Пока!